болсун. Амин. Амин. Амин деп болжа айып откан жамааттан дубайда үткөн маркум болгон жалпар бактарыңыз уруктарына. Я Раббым, арнайы Куран окуумузга себепкер болуп жаткан Танидин бакыйга өтүп, өз кызырыңга тапшырылган Шакир уулу Дулат баурубуз ордуна бийлеп багыштайбыз. Дулат баурубуздун жаткан жери жарык болгой. Жанны жаннатта болгой. Кабири окулуп аткан Куран аяттарынын нуру менен. Барша уркагынын, барша жамааттын амин дубасынын нуру менен. Урпагынын артында калган арнайы берилип аткан ас садакасынын курмети менен. Касиетти өтүп аткан Режеп айынын курмети менен. Руху шарчатман болду Аллахтын насип эткей. Я Раббым, өзүңдөн гана жарылка, өзүңдөн гана жардам эт отуруп, артында калган анасына, балдарына, отбасына, барша жакындарына Я Раббым өзүң сабырлык бергейсиң. Көрө албай кеттим. Я Раббым, азыркы мезетте периштелер менен рухунун арасында болуп аткан суракта Я Раббым, Раббым Алла, динин ислам, китабын Куран кабылган Бейтуллах Кааба, Адам алейхи вассаламдын уртагымын, Ибрахим алейхи вассаламдын милетинемин, Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын умметинемин, Ла илаха иллаллах, Мухаммедур Расулуллах, Лафул хаккун деп жооп беретин кабилетин насип эткейсиң Я Раббым. Кабир азабынан, кыямет азабынан сактагайсың. Амал дептерин оңунан Сүйлүү адамга үйсүн дейт ме, кафеси бар. Сүйлүү ғой не? Мүмкін не ғана үйлі? Ана ол кісі штаб құрылды дейді. Атын ағайын бұл. Штаб қош жүрді. Атын сүйлен ағын ағайын. Бүгін бәріміз орын толмас қайғыға ұшырадық. Сөзді көп қылып, айтатын мәселе көп, бірақ бізде оның бәрін айтып, қазір талқылайтын уақыт шектеулі, сондықтан мен айтатын адамдардың ғана атын айтам. Бірінші Асқар, өзімен Дулатпен зөңгілес топқасында жүрген Асқар Қайырбек деген бауырымыз лебізін білдіреді. Армысыздар ағайын, бүгін барша қазақтың қабырғасын қайыстырған осындай қазаға жиналып отырмыз. Дулат бір ғана елдің, бір ғана әулеттің баласы емес, ол дүйім барша қазақтың баласы. Мінекей бүгінгі жиналған халық соның айғағы. Қазақ айтады ғой, кім халық, Құдай сені қалай танитын, қалай деп түсінетін білгің келсе, халықтың ойын біл дейді. Халық сен туралы не айтады соны біл дейді. Ал шын мәнінде кеше қалай болды міне. Бүгінгі жағдай мына табиғаттың үндесіп тұрғаны, халықтың ішкі қасіретіменен. Бүкіл Қазақстан жылады, табиғат та жылады. Бүкіл қазақ елі ашу, ызаға, булықты осындай әділетсіздікке табиғат та мінекей бұрқасынданып тұр. Бұл да халықтың ішкі рухы осындай ағай. Дулат аға бір эфирінде айтқан, менің атымды Міржақып Дулатовтың атына қойған деп. Міржақып Дулатов ағай, олар осыдан 100 жыл бұрын жазықсыз құрбан болып, қазақты осында ұйқыдан оята алмай шырылдап, ақыр атылып кетті, оның артына не болды? Қазақтың үштен екісі қырылып қалды. Міне, 100 жылдан кейін тағы да қайталанып жатыр ағайын. Енді тағы да мынадай арыстай азаматтарымыз, арыстандай ақырған азаматтарымызды қыршыннан қиып, оны түрмеге төгітіп, осындай азаптарды жасап жатыр. Бұл бұның арты енді олай қайталанбас үшін бүкіл халық ояну керек ағайын. Бұл жаңағы Дулаттың жасағаны, ол өзінің қара басы үшін жасаған жоқ, алты баласы бар, шейіттей қалған балалары бар, жетім қалды. Егер ол сол балаларын ойласа, қазір жұмысым бар дейді, басқа дейді, егер ол жағдайын қара басын ойласа, ол жүрер еді. Оның денсаулығы да жарамай қалды, ағайын. Ол сол денсаулығы жарамай қалса да, сонау зайсаннан шығып, одан анау Медет Арстан екеуі бар, Лестеро Таразда ұстағанының видеосы бар, эфирі бар. Ол жерден айналып мынау Ақтөбеге барды, соның бәрінде жүргенгі адам бір күн 40 күн үйден 40 қадам үйден шықсаң, шыққан адам мүсәпір дейді. Ол басқаға мүсәпір болып қалады. Ол енді мына денсаулығы жарамаса да осылай айналып жүріп осында келді. Бұл жерге келгеннен кейін Дулат
Неге шығам деп, олын көздеп жүргені мектепке шығу. Ол тығылып жүр, ол бала шағасы қалай болатыр, жағдайы қалай, оны ойлаған жоқ, ол мектепке шығуды аңсап жүр, ол соны күтіп жүрді. Оның денсаулығы жарамай қалды, оны шыға алмады. Бірақ бізге ол қайтып, міне ұстап әкеткен күні бір күн бұрын, ол бізге хабарлаған, айтқан мен МВД-ға барам, енді митинг өтіп кетті. Неге РОВД-ға барам, Малиновканың өзін берілем деді. Сонда ол жерде Дулаттың денсаулығы жарамағаннан кейін ол бара алмай қалды. Сол күні кешке келді де, мына иттер ұстап әкетті. Енді жазықсыздан біз айырылып қалдық осындай арыстандай азаматымыздан. Бұның артында жаңағы мен ойым Дулаттай батырымыздың рухы әрбір қазақтың жүрегіне дарысын ағайын. Бұл Дулаттың арманы, тілегі орындалу керек. Өйткені ол барша қазақтың тілегі. Сонау бұл тамырласып жатыр, сонау алаш ордашылармен тамырласып жатыр.